әлемдегі күрделі геосаяси ахуал экономикалық және әскери әлеуетті нығайтуды талап етеді президент қасым жомарт тоқаев қауіпсіздік кенесінің кезекті отырысында осылай деді ал ол үшін ұлттық қауіпсіздік стратегиясын іске асыратын әдіс тәсілдерді жандандыру қажеттігін айтты жиында ұлттық экономика министрі нұрлан байбазаров пен бірқатар мемлекеттік органның басшылары баяндама жасады мемлекет басшысы ұлттық қауіпсіздікке төнетін сын сақтықты күшейтуді тапсырды